Алла субхана тағала бізді жақсы көреді. Алла біздің дәрежемізді көтереді. Да? Сондықтан Алла тағала біз үшін барлық нәрсені істеп жатыр. Тіпті адамның айналасында көп періште болады екен. Көп періште. Рахмат періштесі. Оның қасында жүреді, оған кешірім сұрайды. Я Алла, мынаны кешірші. Мынаған жәннатын нәсіп ет деп дұға қылып жүреді. Бірақ әлгі адамның аузынан өтірік шықса, бір өтірік шықса, анау сол өтіріктің сасық иісінен періштелер қашып кетеді екен. Күнә қандай, иә? Мінекей сонда Алла тағала Құранда айтады: "Уама заламахум", Алла біз ешкімге зұлымдық қылған жоқпыз дейді Алла тағала. Керісінше Алла тағала бізге періштелердің өзін бағындырып жатыр. Тауды бағындырып қойды біз үшін, қазық қылып қойды. Тау болмаса, не болады тау болмаса? Жерде өмір сүре алмаймыз. Тау қазық қылып қойды, шегелеп қазық қылып қойды былай. Оны кеше ғана біліп жатыр ғалымдар таудың қазық екенін. Бұрыннан бүйтіп ойлап жүрген тау деген мынандай, тек сыртқы жағы былай, біз көзге көрінетін жағы мынандай биік деп ойлап жүр. Алла тағала Құранда оны айтып қояды: "Жоқ, ол төменге қарай қазық" дейді. Былай төменге қарай биік дейді. Мінекей. Инналлаха бин-наси ларауфур рахим. وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون